сәлеметсіздер ме достар, біліп жүрмін де осындай сұрақ келді. OLX-не хабарландыру қалай өшіреді деген. Сондықтан қатты мені сөкпеңіздер, қатты айтпаңыздар, бұл кейбір адамдарға шынында қиындық тудыруы мүмкін. Мысалы мынаны қараңыздар, май объявлениеге кіресіздер. Май объявлениеге кіргеннен кейін мына үш нүкте бар, мына сол үш нүктеге басамыз. Одан кейін деактивировать дегенді көріп отырсыздар, соның үстіне басамыз. Егер сіздің тауарыңыз сатылса, да дейсіз, егер сатылмаса, нет дейсіз, да басамыз. Яғни өз сатылғаны, одан кейін сізде не активный деп тұрады, яғни көрінбейді ешкімге. Сіздермен болған біліп жүремін, біліп жүремінге жазылайық. Лайк басайық, және басқа да видеоларымыз бар. Плейлисттен көріп кетуге болады. Міне. Кеңестер көргіңіз келсе, осы кеңестерді көруге болады. Немесе, iPhone деген телефон болса, iPhone қарауға болады. Қалаларға мен барғанын, әр қалаға соны қарап кетуге болады. Және подписацияны басайық осы видеоның астында, біліп жүремінге жазылайық.